Сәлеметсіздер ме, студенттер? Қажетті құрал-жабдықтарыңыз дайын болса, бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы – қабаттама қамырдан өнімдер. Сабағымыздың мақсаты – қабаттама қамырдан өнімдер туралы мәліметтер беру. Міндеттеріміз. Бірінші, қабаттама қамырдан өнімдерді басқа өнім түрлерінен ажырата білу. Екіншіден, қабаттама қамырдан өнімдер дайындау үшін қажетті шикізаттарды дайындау, өңдеу. Үшіншіден, қабаттама қамырдан өнімдер дайындау кезінде техника қауіпсіздігін сақтай отырып, жұмыс жасау, қамырдан әр түрлі өнімдер дайындау технологиясын білу. Осы тақырыбымыздың күтілетін нәтижелер. Біріншіден, білу, яғни қабаттама қамырдан өнімдердің дайындалу технологиясын біледі. Екінші, түсіну, яғни қабаттама қамырдан өнімдердің басқа қамыр түрлерінен дайындалатын өнімдерден артықшылығын түсінеді. Үшіншіден, қолдану, яғни қабаттама қамырдан өнімдерді дайындау технологиясының әдіс тәсілдерін күнделікті өмірмен байланыстырып қолдана алады. Критерийлеріміз, біріншіден, қабаттама қамырдан өнімдердің дайындалу технологиясын түсінеді. Екінші, қабаттама қамырдан өнімдер дайындау үшін қажетті азық-түліктердің ерекшеліктері мен артықшылықтарын біледі. Үшіншіден, қабаттама қамырдан өнімдердің дайындалуын әдіс тәсілдерін күнделікті өмірмен байланыстырады. Енді жалпы мәліметтерге келетін болсақ, қабаттамалы қамырдан өнім дайындау үшін жоғарғы, яғни 38-40% дән маңызы бар ұн пайдаланамыз. Қатты дән маңызы бар ұн, оны көп жаймалаған кезде иілгіш, созылғыш, жартылай дайын өнімнің ең жақсы қабаттылығын қамтамасыз ететін бөлініп кетуге жақсы қарсылық білдіргіш қамырдың пайда болуына ықпал етеді. Негізгі құрамы ұн және су 2:1 ара қатынасында пайдаланады. Қамырды илеген кезде қолданылатын лимон қышқылы дәм маңызын жақсартқыш ретінде қолданылады. Нашар қышқылды ортада ағуыз заттардың тұтқырлығы артады, соның салдарынан барынша иілгіш созылғыш келеді. Осы мақсатпен үйлеу үшін жылы су пайдалануымыз қажет, және өзімдік майын қосқанымыз дұрыс болады. Қабаттама қамырды дайындау процесі 3 сатыдан тұрады. Бірінші, қамыр үйлеу, екінші, май дайындау, үшінші, қамырды маймен қабаттамалау. Бұл ретте қопсытудың механикалық әдісін қабаттамалау қолданылады, яғни қолмен қабаттау. Пісіру барысында жоғары температура әсерінен май еріп, қамырға сіңеді және қабаттар өте жеңіл болады. Пісірген кезде пайда болатын ылғалдың буы сыртқа шығуға тырысып, бұл қабаттамаларды көтереді де өнімнің көлемі 2-4 есеге ұлғаяды. Енді осы қабаттама қамырлы дайындалатын өнімдердің бірі бұл грек слойкасы деп аталады. Рецептурасы немесе құрамы оның грамм есебімен алғанда ұн, сары май, меланж, уксус эссенциясы, қоспа үшін грек жаңғағы, құмшекер, майлау үшін меланж, глазерлеу үшін бал қолданылады. Қабаттаған қамырдың қалыңдығы 4-5 мм етіп жаймалайды. Оның салмағы 55 граммнан болады. 90-да 90 мм болатын квадраттар кесіледі. Квадраттың ортасына грек жаңғағын қосып, конверттеп жабамыз. Дайындалған кондитерлік ыдысқа салып, меланж жағып, 240-250 градус температурада пісіреміз. Пісірген өнімдерді ерітілген балмен майлап, пісіру шкафында 1-2 минут ішінде құрғатып аламыз. Ал енді балалар, осы бүгінгі сабағымызды бекітейік жаңа тақырыбымызды.
Сіздерге бірінші сұрақ, қабаттағы қамырдан өнімдердің түрлерін атаңыздар. Екіншіден, қабаттама қамыр өнімдерінің құрамы қандай. Үшіншіден, қабаттама қамырдан өнімдерді басқа өнімдерден қалай ажыратуға болады. Осы үш сұраққа жауап жазамыз. Сабағымызды осы үш сұрақ арқылы қорытындылай келе, үй тапсырмасын өздеріңізге белгілеп алыңыздар. Бірінші, қабаттама қамырдан өнімдердің дайындау технологиясын ескере отырып, технологиялық карта жасау. Екіншіден, осы қабаттама қамырдан өнімдер дайындау үшін қолданылатын шикізаттардың аттарын клеил әдісі немесе үш тілде жазып келеміз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Осы тапсырмаларды орындап, кері байланыс ретінде Платонысқа жібереміз. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.